Баршаңызға қайырлы күн, менің арнамның көрермендері, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен небәрі 10 минутта дайын болатын өте тойымды салаттың рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге қияр қажет. Осылай қиярымызды ерекше пышағымыздың көмегімен, дәл видеода көріп отырғандарыңыздай ұзынша көлемде турап аламыз. Дәл осы ретпен келесі кезекте бізге помидор, яғни қызанақ қажет болады. Қызанағымызды да осылай ұзынша көлемде біркелкі етіп оны да турап аламыз. Салатымызға ерекше дәм беру үшін мен болгар бұрышын пайдаландым. Егер ұнатпаған жағдайда қоспасаңыздар да болады. Келесі кезекте бізге тауық еті қажет болады. Тауық етін кез келген шұжық түрімен алмастырсаңыздар да болады. Сонымен қатар рецепт бойынша ірімшігімізді де осылай ұзынша көлемде оны да біркелкі етіп турап аламыз. Бізге міндетті түрде жұмыртқа қосу қажет. Жұмыртқамызды алдын ала қайнатып, оны да осылай кез келген формада турап алсаңыздар болады. Ыдысымызға дайындап алған ірімшігімізді, болгар бұрышын, огурцымызды, сонымен қатар тауық еті мен жұмыртқа және де помидорымызды салып, үстіне өз қалауларыңызша майонез немесе қаймақ қолдансаңыздар болады. Осылай алдын ала турап алған укробымызды дәміне қарай шамалы тұзымызбен бұрышымызды салып, қасығымыздың көмегімен осылай жақсылап біркелкі етіп араластырып аламыз. Қажетті заттардың тізімі мен мөлшерін төменде описаниеда жазып қалдыратын боламын. Менің каналымда жаңа көрермен болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта түрлі рецепттер жүктейтін боламын. Назарларыңызға көп рахмет.